Армысың әз Наурыз. Осындай атаумен Абай ауданына қарасты Көкбұлақ елді мекенінде Наурыз мерекесі тойланды. Дүбірлі думанға ауыл тұрғындары бір адамдай атсалысты. 300-ге жуық адамға ас беріліп, Қазақтың ұлттық ойындары ойнатылды. Салтанатты шара ән шашумен, кішкентай бүлдіршіндердің көңілді қойылымымен басталды. Мерекелік жиын ауыл жастарының демеушілігімен өтті. Бір жағадан бас, бір жеңнен қол шығарған ауыл азаматтары өз қаражаттарынан мерекені жыл сайын атап өтетіндерін жеткізді. 1991-ден бастап 94-ші жылға дейін атсалысып жатқан жігіттер, мына жылда өз біз 4 жылда бөлініп, бағанадан Наурыз ұйымдастырып тұрамыз. Осыны көріп отырсыздар ғой. Көз айын болып отырсыздар. Осы енді ауылдың жағдайы, ауыз біршілігі айтыр, арта берсін осылай, сіз біздің жазамасын айтыр. Сол Наурыздан Наурызға аман есен жете берейік бәріміз, төрт көзіміз түгел болсын. Осындай көктемнің күнінде жарқырап бәріміз жүре берейік Құдай қаласа. Жұртымыз аман, еліміз тыныш болсын. Жиында 300-ге жуық адамға ас беріліп, Қазақтың ұлттық ойындары ойнатылды. Сонымен қатар Наурыз көже таратылып, ауыл ақсақалдары ақ баталарын берді. Мынау бүгінге келген Наурыз мейрамдарын құтты болсын. Ұлыс оң болсын, ақ мол болсын. Әр уақытта айналайын көргендерің бәрі жақсылық болсын. Мынау Көкбұлақтың биылғы Наурыз мейрам беріп отырған 1991, 92, 93, 94 жылғы балдар мен келіндерге мыңда бір рахмет. Айналайын көргендерің бәрі жақсылық болсын. Жылда Құда қаласы болса, Көкбұлақ тұрғындары жылда жастар өсіп ұйымдасып Наурыз мейрамын өткізіп жатыр. Айта кетейік, шара соңында ауылдың көркеюіне атсалысып жүрген ақсақалдарымызға Абай ауданы әкімі Бұқарбай Пармановтың алғыс хаты табысталды. Бағдат Базарбай, ғалым Ерназаров, Айғақ қоғамдық телеарнасының жаңалықтар қызметі.